Курс атауы білім берудегі менеджмент. Дәрістің тақырыбы мектептің тұтас педагогикалық үдерісін диагностикалау. Пән оқытушысы Аликулова Нұрлыгүл Сапаққызы. Дәрістің мақсаты мектепшілік басқару деңгейін диагностикалау әдістемесі және оны тәжірибеде пайдалану жолдарымен таныстыру. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: диагностика ұғымының мәні, педагогикалық диагностиканың түсінігі, тұтас педагогикалық үдерістің диагностикасы, тұтас педагогикалық үдерісінің жұмыс істеу әртүрлі кезеңдеріндегі жай-күйі туралы ақпарат диагностиканың негізі, педагогикалық үдерістің негізгі сипаттамалары және олардың көрсеткіштері, педагогикалық талдаудың түрлері мен мазмұны, педагогикалық талдаудың негізгі объектілері, SWOT талдау, білім беру үдерісін бақылау технологиялары, ұсынылатын әдебиеттер тізімі мен интернет ресурстары. Диагностика – зерттелетін объект немесе үдеріс туралы алдын ала ақпарат алудың жалпы тәсілі. Диагностика – белгілі бір объектінің ахуалын танып білу, немесе оның тәртібін болжау, сол тәртібіне әсер ету мүмкіншіліктерін тану. Диагностика бірнеше ғылым салаларында кеңінен қолданған. Мәселен, медициналық диагностика аурудың диагнозын анықтау мақсатында қолданылса, техникалық диагностика техникалық құралдардың ақауларын іздестіруге, анықтауға арналады. Педагогикалық диагностика оқу процесінің жағдайларын объективті және жан-жақты зерттеуді қамтамасыз ететін, оқытудың өлшенетін көрсеткіштерін алу тәсілі. Танымдық процесте орын алып отырған барлық өзгерістерді анықтау тәсілі. Педагогикалық диагностика түсінігін ең алғаш рет 1868 жылы неміс жазушысы Карл Хайнц Ингемкам ұсынған болатын. Педагогикалық диагностика оқыту нәтижелерін, оған жету жолдары мен әдістерін, даму бағыттары мен тенденцияларын анықтайды. Педагогикалық диагностика бақылау мен тексеруден, бағалау мен бағадан, статистикалық деректерді жинақтау мен талдаудан, дидактикалық процестердің жүрісін, барысын, бағытын анықтап, болжаудан тұрады. Педагогикалық диагностиканың маңызды құрамдас бөлігі қадағалау болып табылады. Қадағалау дегеніміз білім, ептілік, дағдылардың игерілу процесіне бақылау қою. Педагогикалық тәжірибеде қадағалаудың бірнеше түрлері кеңінен қолданылады. Олар алдын ала қадағалау, ағымдық қадағалау, мерзімдік қадағалау, тақырыптық қадағалау, қорытынды қадағалау және өтілген материал ізімен қадағалау. Алдын ала қадағалау диагностикалық міндеттерге сәйкес жүргізіледі. Мақсаты оқушылардың оқуды бастауға дейін игерген білім, ептілік дағдыларының деңгейін, дәрежесін анықтау. Ағымдағы қадағалау оқу барысында ұйымдастырылып, білім, ептілік дағдылардың қалыптасу дәрежесін, игерілген материалдың терең және беріктігін анықтайды. Мерзімді қадағалау белгілі уақыт аралығында жұмыстардың қорытындысын алуға пайдаланылады. Тақырыптық қадағалау тақырып, бөлім материалдары өтіліп болған соң өткізіледі. Қорытынды қадағалау оқу процесінің соңғы нәтижелерін жинақтау үшін қолданылып, пән бойынша барлық білім ептілік дағдылар жүйесі қамтиды. Өтілген материал тақырып ізімен қадағалау тақырып, курс, бөлім өтіліп болған соң біршама уақыт өткен соң қалдық білімді анықтау мақсатында қолданылады. Қадағалаудың барлығы тексеруден құралады. Тексеру дегеніміз білім, ептілік дағдыларды игеру барысын бақылау үшін жүргізілетін әрекет қимылдар жүйесі. Бақылау тексеру кезінде жұмыс нәтижесі бойынша ақпараттар алынады. Педагогикалық процесте ақпараттың үш түрі кеңінен қолданылады. Бастапқы ақпарат, тактикалық ақпарат, жедел ақпарат. Бастапқы ақпарат оқушылар туралы алғашқы мәліметтерді алуға көмектеседі. Тактикалық ақпарат оқушылармен жүргізілген жұмыс формуларын құрастыруға көмектеседі. Педагогикалық процестің кейбір мәселелерін оңтайлы шешу мүмкіндіктерін көрсетеді. Жедел ақпарат жоғарыдағы екі түрлі ақпаратты толықтыруға, педагогикалық процесс жағдайы туралы нақты мәлімет алуға жол ашады. Алынған ақпараттар сұрыпталады, көрсеткіштерге талдау жасалады. Педагогикалық процесс барысында алынған ақпараттар педагогикалық ақпарат, яғни мәнді,
керекті педагогикалық процесті көрсететін сипаттамалардан құралуы қажет. Педагогикалық процесс барысында қабылды алынған диагностикалық әрекеттерді кезінде бірнеше педагогикалық әдістер, диагностикалық әдістер қолданылады. Олар оқушылар мен педагогтарды тестілеу, педагогикалық бақылау, интервью алу, әңгіме өткізу, рефлексиялық талдау, рефлексиялық практикум, тағы басқа әдістер. Диагностиканы сонымен қатар төмендегідей бағыттарды зерттеу үшін де жүргізуге болады. Мәселен, мектеп көлемінде бір мақсатқа бағытталған ұжым мүшелерін басқару арқылы кәсіби тұлғалық қажеттіліктерін зерттеу мен дамыту мақсатында. Басқару үдерісінде мұғалімдердің өз педагогикалық әрекеттерін талдай алуына көмектесіп, ізденістік жұмыстарға бағыт беру, кәсіби санатын көтеру мақсатында. Әдістемелік педагогикалық кеңестер арқылы ұжымдық бірлескен әрекеттерді талдау, жобалау, модельдеу, қорытындысын саралау барысында және оқыту мен тәрбие барысында оқушыларды бақылау арқылы өсу жолдарын айқындау жолдарында. Мектепшілік басқару теориясы мен практикасында педагогикалық талдаудың негізгі түрлерін педагог Канжаревский және Шамова тағы басқа педагогтар анықтаған. Талдаудың субъектілеріне қарай оның көптеген түрлері кездеседі. Педагогикада ең көп тараған талдау түрлері параметрлік талдау, тақырыптық талдау, қорытынды талдау. Параметрлік талдау оқу процесінің барысы нәтижесі туралы күнделікті мәлімет жинап, ондағы кемшіліктердің себептерін анықтауға бағытталады. Параметр талдау барысында тұтас педагогикалық процестің барысына өзгертулер мен түзетулер енгізіледі. Параметрлік талдау салыстыру, жинақтау, қалыптасу себебін анықтап, соңғы салдарын болжайды. Осындай талдау нәтижелерінің негізінде қабылданған шешім шұғыл түрде іске асуы қажет. Тақырыптық талдау педагогикалық процестің барысында барынша тұрақты ағымдар мен нәтижелерді зерттеуге бағытталады. Тақырыптық талдау мазмұны мынандай кешенді мәселелерді қамтиды. Оқытудың озық үлгілерін үйлестіру, оқушылардың білім жүйесін қалыптастыру, мұғалімдердің сынып жетекшілерінің адамгершілік, эстетикалық, дене, ақыл ой тәрбиесінің жүйесі, мұғалімдердің педагогикалық мәдениетінің деңгейін көтеру, тағы басқа жұмыстарда. Қорытынды талдау уақыт, кеңістік және мазмұн жағынан біршама кең көлемде қолданылады. Ол оқу тоқсаны, жарты жылдық, оқу жылының қорытындысымен өткізіліп, қол жеткен нәтижелер олардың алғышарттарын оқып үйренуге бағытталады. Қорытынды талдау басқару циклының барлық функцияларын қамтиды. Қорытынды талдау үшін мәліметтер параметрін, тақырыптық талдау, тоқсандық, жарты жылдық бақылау жұмыстары, мұғалімдер мен сынып жетекшілердің қоғамдық ұйымдар ұсынған ресми есеп, анықтамалардан құралады. Педагогикалық талдаудың негізгі объектілері сабақ, сыныптан шаралар, мектептің оқу жылының қорытындылары болып табылады. Педагогикалық талдаудың барлық объектісін біріктіруші ортақ әдістемелік жүйе болып табылады. Соңғы кезде педагогикалық талдау барысында кеңінен қолданылып жатқан әдістің бірі SWOT талдау. SWOT қысқартылған сөзін 1963 жылы Гарвард университетінде өткен конференцияда герман американың ғалымы Кеннет Эндрюс ғылыми айналымға енгізген болатын. SWOT талдауда әрекеттің мықты жағы, әлсіз жағы, мүмкіндіктер жағы және қауіп қатерлер талданады. Мәселен, мықты жағы мұғалімнің үйренген әдіс тәсілдерін өз тәжірибесіне қолдану болатын болса, әлсіз жағы жаңа жүйе негізіндегі оқыту және оқу жайлы мұғалімде қалыптасқан тәжірибенің болмауы, мүмкіндіктер әріптестердің қолдауы, қауіп қатер сертификатталған мұғалімнің жұмыс әрекетін бақылауға сирек көңіл бөлу. SWOT талдау арқылы оқытушы немесе мектеп басшысы төніп тұрған қатермен жұмыс жасап, оның мықты және жақтар арқылы жеңуге тырысу қажет. Бақылау өз білімдерін бағалауға, өзінің қабілетін анықтауға және өзінің әрекетін түзетуге мүмкіндік береді. Оқыту кезеңінде бақылаудың әртүрлі түрлері қолданады. Олар алдын ала бақылау, ағымдық бақылау, тақырыптық бақылау, қорытынды бақылау. Бақылаудың формалары жеке, топтық, фронталды болып бөлінеді. Бақылаудың әдістері жазбаша бақылау, ауызша бақылау, практикалық бақылау және дидактикалық тесттер болып табылады.
Диагностика негізінде басқару әрекеттерінің құқықтарды түзету, коррекция жасау, жою жолдарын белгілеу арқылы, мектеп мүмкіндіктерін одан әрі даму кезеңдерін жүйелеу арқылы басқару мазмұнын жетілдіріп отыруға болады. Құрметті студенттер, универ жүйесіне жүктелген силабусты қарай отырып, силабустың 7-ші семинар сұрақтарына дайындалып келу тапсырылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.